Кеш жарық қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Құрылыс қарқынды. Ескелді ауданында жұмыспен қамтудың жол картасымен 59 жоба жүзеге асырылады. Халық денсаулығы туралы кодекс қайта қаралуда. Мәжіліс мақұлдаған құжатты сенат тағы бір пысықтауға жіберді. 223-ші отбасы қуанышы. Бүгін Харекет қайырылымды қоры кезекті шаңыраққа шаттық сыйлады. Сенат халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс жобасы мен ілеспелі заң жобасына 8 өзгеріс енгізді. Мәжіліске қайта қайтарды. Кодекс қабылданса, вакцина жоспарлы және эпидемиологиялық көрсетілім бойынша деп екіге бөлінеді. Аса қауіпті инфекцияға қарсы екпе жоспарлы болады. Ал екінші жағдайда екпені қабылдау-қабылдамауға әр адамның құқығы бар. Қазірге дейін міндетті және ерікті вакцинаның ара жігін ажырата алмай жүргендер көп. Ал бұл мәселені халыққа жеткізетін медицина саласының салмақты сарапшылары мен беткіұстар медицина мамандары, ғалымдар түсіндіру жұмыстарына белсенді араласып отырған жоқ деп ойлаймын. Әсіресе қазақ тілді мамандар. Осы енжарлықтың салдарынан көпшілік міндетті вакцинаны мәжбүрлеу деп түсініп жүр. Сондықтан меніңше біз бүгін талқылап отырған кодекс жобасында ешқандай мәжбүрлі түрде жүргізілетін вакцинацияның болмайтындығы туралы түсіндіру жұмыстарына көбірек көңіл бөлу қажет деп есептеймін. Сенатор айтқандай, екпе салдыру міндетті болады деп жұрт өре түрегелгенді. Бұның мән-жайын сенатқа келген Елжан Біртанов тәппіштеп түсіндіріп берді. Оның айтуынша, вакцина мәжбүрлі түрде жасалмайды, бірақ әрбір атана бала денсаулығына жауапты екен ұмытпаса дейді. Ағымдағы жылы қызылша инфекциясынан 19 бала көз жұмған, оның 83% екпе алмаған. Енді екпе алмаған баланы білім беру мекемесіне ұжымдық иммунитет деңгейіне қарай қабылдайды. Яғни мекемедегі эпидемиологиялық жағдай қолайлы болуы тиіс. Ата-аналар өз баласын вакцинациядан бас тарта отырып, баланың денсаулығын құқықтарын шектейтін атап өткен жөн. Жалпы егілмеген адам саны өсуі ұжымдық иммунитеттің төмендеуге және халықтың арасында вакцинамен басқарылатын инфекциялық аурулардың таралуына алып келеді. 2018 жылғы 1 қарашадан бастап 2019 жылдың аяғына дейін 8244 бала. Халықтың арасында вакцинамен басқарылатын инфекциялар жағдайларын тіркеу осал топтарға жататын балалардың өміріне қауіп тендіреді. Қазір елімізде қолданылатын вакцинаның 64-і басқа мемлекеттен жеткізіледі. Тек біреуі ғана Қазақстанда шығарылады. Шетелдік әрбір компанияның бізде арнайы өкілдері бар. Егер дәрілердің сапасы талапқа сай болмай, одан адам денсаулығына зиян келетін болса, олар міндетті түрде қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Усиление солидарной ответственности государства, работодателей и работника. Қазір медициналық қызметкерлер қылмыстық жазаға тартылудан қорқып, ғылымнан алшақтап барады. Дәрігерлер халықтың денсаулығы мен өміріне жауап екенін ұмытпау керек. Медициналық жаза дамыған елдердегі секілді әкімшілік азаматтық құқықтық сипатқа ие болуы шарт. Олар заңмен және қаржылық қорғалып, кәсіби біліктілігіне нұқсан келмеуі керек. Осы аталғандарды тізбектей отырып, заң жобасына толықтырулар мен өзгертулер енгізу үшін мәжіліске қайта жіберуді сұраймын. Сонымен қатар отырыста мемлекет басшысының ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 3-ші отырысында берген тапсырмасы бойынша медицина қызметкерлерінің дәрігерлік қателіктер үшін жауапкершілігін заңнамалық реттеу мәселесі, трансплантация, цифрлық технологияларды реттеу мәселелері де қаралды. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Талдықорғанда биыл 2 шағын аудан бой көтереді. Қаланың оңтүстік батыс бөлігінде 8-9 аудан салынып жатыр. Алғашқысының құрылысы басталып та кетті. Мұнда алдағы 2 жылда 19 көп қабатты тұрғын үй қолданысқа беріледі. Жаңа қос ауданның іргетасы осында қаланады. 8-9 шағын аудандарының аумағы 36 гектар. Қазір бос мына жерге алдағы 2 жылда жоспарға сәйкес мектеп, балабақша сынды әлеуметтік нысандар салынбақ.
Алдымен бұл аумақта 53 көпқабатты тұрғын үй салынады. Соның 19-ы 8-ші шағын ауданда жоспарланса, 34-ті іргелес 9-ші ауданда. Баспаналардың жобалық сметалық құжаттары бүгінге дайын. Сараптама қорытындысынан соң құрылысы жүргізіле бастайды. Облыс әкімінің тапсырмасымен 9-ші микрорайонға 34 көпқабатты үйлердің жобалық сметалық құжаттамаларын бүгін экспертизаға сараптамаға өткізіп отырмыз. 8-9 микрорайонның бүгінгі күнге инженерлік желілердің барлығы жасалған. Оған тек қана құрылыс, біз үй құрылысын, благоустройствосын бітірген жағдайда бұл үйлер мысалы халыққа үлкен қызмет болайын деп отыр. Облыс орталығы 2001 жылы статусын алғаннан бастап түрленіп сала берді. Аумағы 3000 гектарға ұлғайды. Қараусыз нысандар, бүлінген ғимараттар, тозған көшелер толық жаңартылды. Зәулім-зәулім үйлер салынды. Бүгінге дейін 1 миллион шаршы метрден астам баспана пайдалануға беріліпті. Қала тарихында болмаған бір қатары өткен жылдың күзінде үлестірілді. Коттедж қалашығында бірден 100 отбасыға пәтер кілті табысталып, шаттықтары еселенді. Сәулетімен сәні келіскен қаланың кешегі дамуында Қабиб Аулықовтың еңбегі зор. Белгілі архитектор тәуелсіздік жылдардан бастап Жетісудың кіндік қаласын түлетуге араласты. Алғашқы нысандарын сызды. Авторлығымен жүзеге асқан бір жобасы мына Жетісу монументі. Ел тәуелсіздігінің 20 жылдығында қойылды. Ұзындығы 20 метр. Орналасуының да өзіндік мәні ерек. Жетісудың орталығы болып 3-ші рет келіп жатса, оны бұрынғыдай қалпына қалдыруға болмайтын болды. Өйткені бұрынғы кезіндегі болған стела, ол Совет одағындағы кездің символы сияқты болған. 2001 жылы сол ноябрь айының соңында аяқталды ғой. Өйткені 2001 жылы біздің тәуелсіздігіміздің 20 жылдығы болатын. Қала билігінің тағы бір жетістігі инвестиция көлемін өсіре алды. 20 жылдың ішінде бұл қаржы 1,4 миллиардтан 66 миллиардқа дейін ұлғайды. 17 жылы салтанат сарайы, көрме кешені, енді бұл қаланың көркін келтіріп тұрған. 18 жылы біздің мына драма театрымыз пайдалануға берілді. Бұл да халыққа үлкен қуаныш, үлкен қызмет ететін үлкен ғимараттар деп есептеймін. Бүгін күні қалада 292 спорт ғимараттары бар. Мысалы, жастар спорт сарайын өздеріңіз жақсы білесіздер. Мысалы, ипподромымыз да бар біздің бүгін күнге. Тағы бір нысан жабық бассейн. Талдықорғанда таяуда қолданысқа берілмек. Нысан заманауи, баламасы жоқ. Республикада мұндай спорттық кешен әлі салынбады. Жоба бойынша мұнда екі халықаралық стандартқа сай бассейн болады. 600 орындық көрермен залы қарастырылған. Қамжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Арна индустриалды аймағында ауқымды жобалар іске асады. Ол үшін аймақ коммуналдық жүйелермен қамтамасыз етілуі қажет. 14 жыл шешімін күткен. Өзекті мәселе жуырда тағы көтерілді. Өйткені жоба индустриалды бағытқа бет бұрған өңірлердің өркендеуіне сеп болмақ. Арна индустриалды аймақ 2006 жылы құрылған. Көлемі 1300 гектар, 810 өндіріс аумағы. Онда 180 жер телімі бар. 90-ы заңды тұлғаларға қараса, 85-і жеке кәсіпкерлерге тиесілі. Жер бос жатпау керек. Аймақ өңір экономикасын өрлетуге жұмыс істеу қажет. Осы мақсатта Қапшағайда қала әкімінің төрағалығымен жиын өтті. 10-нан астам белсенді инвестор мен жер телім иелері шақыртылды. Осы бүгінгі жиынға біз шақырған себебіміз мынау газ жүйелері, электр жүйелері, жол жүйесі, су жүйесі қалай болады, яғни жаңағы жобалық сметалық документтерді қалай жасасақ болады, олардың бүгінгі таңда өздерінің сұрауы бойынша қанша жаңағы киловатт болмаса жаңағы өздерінің потребность дейді ғой, соған қанша қуатты энергиясы керек, басқасы керек, соның бәрін жұмыстарын жүргізу үшін. Жергілікті билік бірінші кезекте 9 компаниямен жұмыс істемек. Ірісті бастамас бұрын бұл кәсіпкерлердің қажеттілігі ескерілу қажет. Жиында әрбірінің талап тілегі тыңдалды. Біз газ тарту төңірегінде мәселе көтергіміз келеді. Өйткені газ магистралдық желісі тура біздің жанымыздан өтеді. Бұрында бұл мәселе айтылған. Егер осы газ тартуда мемлекеттік қолдау болса, жақсы болар еді. Екіншіден аймақтың республикалық трассаға жататын бөлігіне дүкен ашсақ дейміз. Әрине, шағын әрі жолдан алшақ қойылады. Онда біз өз өнімдерімізді сатсақ.
Құмыстынде қуатты кәсіпорын істеп тұр. Marivan Food халықаралық холдингтің еншілес компаниясы. 2 жыл бұрын арна аумағында ашылған кеспе өнімдерін өндіреді. 500-ден астам адамды жұмыспен қамтып отыр. Келешекте де табысында көптеген кәсіпорын зауыт салынады. Медициналық маскадан бастап, тауық еті, жартылай фабрикаттар сынды басқа да отандық тауарлар шығарылмақ. На данной индустриальной зоне мы хотим построить завод по производству. Бұл аймаққа біз медицина өнімдерін шығаратын зауыт салуды көздеп отырмыз. Яғни фармацевтикалық өнімдер, халат, маска, бахилалар. Елдегі бүкіл халықтың сұранысын қамтамасыз ету үшін тәулігіне 1 миллион данаға дейін маска шығарсақ дейміз. Жобаның қаржылық есебін дайындадық, құрылыс жоспарын әзірледік. Зауыттың ашылуына дейін есептеп қойдық. Тіпті шикізат пен құрал-жабдықтар алатын шетелдік компаниялармен де келісіп қойдық. Арнада жасалған жобалар жүзеге асары анық. Өнімдері республика нарығын толық қамти алады, тіпті шетелге де шығару жоспарда. Ол бірақ келешектің еншісі. Әзіргіз. Жобалық сметалық құжаттардың бәрін біз өзіміз жасауымыз керек біз. Одан кейін жаңағы ол жерде жаңа мемлекеттік сараптамадан өткеннен кейін өзім ойлаймын, оған уже енді келешекте бюджеттен қаражат бөлініп, ол жаңағы компаниялардың бәрі іске қосылады. Жазира Исаева, Степан Мирешко, Шицу телеарнасы. Ескелді ауданында жұмыспен қамту жол картасы аясында 59 жоба қолға алынды. Бюджеттен бөлініп жұмсалған ақша тартылған жұмыс күші барлығы бақылауда. Аймақтағы құрылыс алаңына облыс әкімінің бастамасымен құрылған комиссия барды. Бірқатар нысан ескертпе айтып, олқылықтарды оңалтуды тапсырды. Бұл Бақтыбай ауылдық округіндегі мәдениет үйі күрделі жөндеу көрмегеніне 20 жыл болыпты. Тозған ғимаратты өңдеуден өткізу үшін бюджеттен 864 миллион 562 мың теңге бөлінген. Қазір бұл жер үлкен құрылыс алаңын айналған. Десек те жұмыс қарқыны баяу, адам саназ. Адамды көбейтем, графикпен шығуға тұрсаңыз. Бар болып жасаймыз, графикпен шығамыз, графикпен шығамыз. Мәдениет үйінің құрылыс жұмысына жауапты Град-центр жеке шаруашылық серіктестігі. Бас мердігер ғимараттың жөндеу жұмысын толық қараша айының ортасында аяқтаймыз дейді. Жалпы жол картасы 2020 бойынша жоспарланған жобаның ішінде Қаратал округіндегі Қаратал орта мектебі де бар. Мониторинг тобы бұл жердегі жұмыстардың ретімен танысты. Байқалғандай мұнда да толыққанды жұмыс күші жоқ. Құрылыс алаңында 43 адам жұмыс істеп жатыр. Негізі бұл орынға барлығы 112 адам жұмылдырылуы қажет. Беріп жатқан ескертпелер, бұлардың жаңағы осында жұмыс барысының кестелері бүгінгі дейін жасалынбаған. Қазір осы жұмыстың басталу мерзімі, жұмыстың аяқталу мерзімі. Сонымен қатар бүгінгі таңда осы мына нысанда неше адам жұмыс жасап жату керек. Біз оны сол кестеден көруіміз керек. Біз оны көре алмай тұрмыз. Жалпы Ескелді ауданына жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 3 миллиард 22 миллион 685 мың теңге бөлінген. Бұл қаржыдан аудан орталығында 16 жоба іске аспақ. Оның ішінде көпқабатты тұрғын үй аулаларындағы балалар алаңы да бар. Мынау площадка бізде 13 миллион бөлінген. Қазір жұмыстар 4 айда басталған, 4 шілде бітіреді. Мердігер ТУ Хан Тенгри жасап жатыр. Бәрі материал бізде зауыттан алынған. Қазір бізде қанша 6 адам осы площадқа 6 адам істейді. Оның ішінде ДКЗ программа бойынша 2 адам істеп жатыр. Комиссия мүшелері жұмыспен қамту жол картасы аясында барлық нысанның тұрақты бақыланатынын айтады. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарламаның сапалы әрі уақытылы орындалуын қадағаламақ. Басты мақсат жобаларды жүзеге асыра отырып, жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамту. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қарекет қайырымдылық қоры 223-ші баспананы сыйға тартты. Бұл жолы Көксу ауданына қарасты Жарлыөзек ауылындағы отбасы қуанышқа кенелді. Бұл аталған қор тарапынан облысымызда табысталған 13-ші үй. Мүгін әулетінің бұл күнгі қуаныш ерекше. Баспаналы болдым деп әкеміз, өз үйіміз бар деп шаңырақтың кенжесі Еркебұлан мақтанады. Манап Мүгіннің Қытай Халық Республикасынан көшіп келгеніне 10 жыл болыпты. Сонан бері Жарлыөзек ауылында үй жалдап тұрады. Қысы жазы ауыл адамдарының егіс еңбектерін араласып, нәпақасын табады. Отағасы үй алуға күнделікті тапқан қаражатым жетпеді дейді. Біз Қытайдан 2010 жыл келгенбіз, осы жерден келгісін бір 2-3 жылдан кейін бе, ұлымыз қайтыс болды. Сонымен бір баспанаға қол жете алмай, кішкене осы бір 6-7 жыл кішкене сенделіп, бәрібір үйде тұрып, осында кішкене бір
жүрген жайымыз бар. Өзіміз отбасымызда үшшанбыз қазір. Төрті өдіге қызымыз ұзатылған қазір. Енді мұна қарекет бағдарламасында Гүлмира Мұқанқызына ерекше алғысым бар, енді алғысым шексіз. 8 жыл әр үйдің босағасын сағалап келген отбасына шаңырақ кілтін аудан әкімдігі мен қарекет қорының өкілі табыстады. Ізгі тілектерін арнап, көпті қайырлы іске бірлесе атсалысуға шақырды. Ауданымызда былтырдан бері осы үкімет тарапынан көп балалы отбасыларға 41 үй алынып берілді. Оның сыртында 8 отбасына осы кәсіпкерлердің арқасында, осы ауыл имамдары, ауыл әкімдігі, ел жұрттың арқасында 8 үй қосымша беріліп жатыр. Былтырдың өзінде 110 отбасы үймен қамтамасыз етілді баспанамен. Енді биыл да осы игі шаралар жалғасын табады деп ойлаймыз. Республикалық қарекет қоры жақын күндері Алматы облысында 14-ші баспананың кілтін табыстамақ. Ұйымдастырушылар бұл үйлер халықтың тиындап берген ақшасына алынып жатқанын айтады. Ауыл тұрғындарының көмегімен қосымша жетпеген қаражатты қарекет қайырымдылық қорының көмегімен 223-ші баспананы ұсынып отырмыз. Қазақ халқы әрқашан мұқтажына көмектескен халық, сондықтан ол көпті көрсе көлдеп қарекет қорынан 1000 теңгеге баспана бағдарламасы аясында халықтан жиналған қаражат осындай жанұяға баспана беріліп отыр. Елімізде осындай баспанасыз жанұялар аз болмасын деп тілейміз. Қор еріктілері ауыл азаматтарымен бірлесіп Мөген әулетіне 2 сиыр алып бермек. Қорамызда малымыз жоқ еді. Бұл да біз үшін үлкен сый дейді үй иесі. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда дәстүрлі Мағжан Жұмабай оқулары өтті. Биылғы байқау онлайн форматта ұйымдастырылды. Шараға өңірдің түкпір-түкпірінен 40-қа тарта әйелден қатысты. Өзара сынға түсті, алдымен балалар ақынның өлеңдерін, поэмаларын жатқа оқып, мазмұнын түсіндірді. Артынша Бекенұлына арналған арнау өлеңдерін паш етті. Соңғы айналымда қайраткердің өмірі мен шығармашылығына арналған ғылыми жобалар таныстырылды. Байқау нәтижесінде үздіктер анықталып, жүлделі орындар тағайындалды. Жеңімпаздар облыстық білім басқармасы басшылығы тарапынан арнайы марапатқа ие болды. Жүлделі бірінші орын иегері алда солтүстік Қазақстанда өтетін республикалық байқауда өнер көрсетпек. Кейбір оқушыларымыз мынау кез келген жаттаған өлеңдерін толық аяғына дейін тыңдау мүмкіндігі де кішкене шектеулі болып тұр. Егер дәстүрлі болған жағдайда біз барлық мүмкіндіктерді толық көретін едік. Десе де бүгінгі онлайн байқауға қатысып жатқан оқушыларымыз өнерлі, талапты және қаншама жылдардан бері жүлделі орын алмаса да бірнеше жылдан бері өздерінің ерекшеліктерін танытып келе жатқан балалар қатысып жатыр. Қатысушы барлық балаларды ерекше атап өтуге болады. Десе де ішінен бір көзге түскен Ақсу ауданының оқушылары, Жамбыл ауданының, Алакөл ауданының оқушыларын байқап отырмыз. Шар тарапқа шолу жасақ, бүгінде әлемде 7 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 409 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 3 миллион 537 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Конгода Эбола дерті қайта өршіді. Елдің батысында шыққан вирустың бұған дейінгі 3,5 мың адамға жұққан вирустан айырмашылығы бар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осыған алаңдаулы. Мамандар вирус жануарлардан жұғуы мүмкін деп отыр. Бұдан бөлек Конгода коронавирус инфекциясы белең алуда. Аты жаман ауру аймақта 4 мыңнан астам адамнан анықталған. Ақштың Калифорния штаты аумағы өртке оранды. Қызыл жалын 10 мың шаршы метр орман алқабын күлге айналдырды. 7 тұрғын үй жанып кеткен. Әсіресе тілсіз жаудан Бел-Эйр қаласы қатты зардап шегіп отыр. Өртті сөндіруге құтқарушылар, арнайы техникалар мен тікұшақтар жұмылдырылған. Отты ауыздықтау жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Жергілікті билік тұрғындарды эвакуациялау қажеттігі жоғын айтады. Вьетнамда алтынмен қапталған қонақ үй ашылды. Ол ел астанасы Ханойда бой көтерді. Асыл металмен қапталған мұндай 5 жұлдызды нысан әлемде алғашқылардың бірі. Қонақ үй 25 қабатты, 342 бөлмесі бар. Есік қабырғалары, төбелері мен басқа да элементтері 24 караттық алтынмен қапталған. Ғимарат құрылысына 10 жыл уақыт кеткен. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы.
Кербұлақ ауданы әкімінің орынбасары мен жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкіліне қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Олар ауыл сыбайлас жемқорлық қылмыс жасады деген күдікпен ұсталған, яғни орындалмаған жұмыс үшін актіге заңсыз қол қоюды ұйымдастырған. Сондай-ақ облыстық ветеринариялық аумақтық инспекциясы және аталған ведомствоның шекара маңындағы бекеттерде бақылау бөлімінің басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу тексеру басталды. Сала мамандарының айтуынша, ол жұмысқа орналастыру үшін 700 мың теңге пара алған деген күдікпен ұсталған. Олар, яғни, пара алу, пара беру дерегі бойынша күдіктеледі. Яғни, олардың 15 миллион теңге ақша қаражатына істелмеген актілерге қол қойғаны үшін 200 мың теңге пара алды деген күдікпен күдіктеледі қазіргі таңда. Сонымен қатар, ветеринарлық бақылау және қадағалау комитетінің Алматы облысы бойынша ветеринарлық аумақтық инспекциясына және оның басшысына, бөлім басшысына қатысты қылмыстық іс тергеп тексеру жүргізілуде. Алматы облысының полицейлері қара сора өсіру үшін құрықтаған. Алакөл ауданы Қабанбай ауылының тұрғыны зиян шөпті өз бақшасында өсірген. Айта кету керек, бұл өсімдіктің құрамында есірткі заттары бар. Полицейлер есірткі профилактикасы барысында адамның есірткімен айналысатындығын анықтаған. Айыпталушы бұрын есірткі заттарын сақтаған үшін 3 рет қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Рейд кезінде оның бақшасынан 202 қара сора тәркіленді. Ал оны өзі үшін өсіргендігін мойындаған күдікті қазір тергеу изоляторында. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 300-ші бабы 1-ші бөлігі, яғни құрамында есірткі заттар бар. Өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді заңсыз егіп өсіру бойынша материалдар тіркеліп, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Олимп кәсіпқой регби клубының карантин режисімен далада жаттыға бастады. Олар шілде айында Талдықорғанда жоспарланған Қазақстан чемпионатына қатысуды көздеп отыр. Айта кетейік, жерлестеріміз былтыр ел біріншілігінде қарсыластарын түгел жеңіп, жеңімпаз атанған. Олимп регби ерлер клубының ойыншылары 2 айдан астам үйде жаттықты. Жеке-жеке жалпы дене дайындығын өткізді. Енді міне алаңға шығып, командалық жүйемен әдістерді орындап, шеберліктерін арттыра бастады. Мақсат айқын. Ел біріншілігінде топ жарып, күз айының біріне белгіленген Азия чемпионатында жүлдегер атану. Айта кетейік, клуб ойыншыларының дені ел құрамасын жасақтайды. Былтырғы жылда бізде 12 адам Азия чемпионатында жаңа команда 3-ші орын алып, 12 адам халықаралық дәрежедегі спорт шеберлігінің жаңағы нормативін орындады. Ал енді биылғы жылға біздің жоспарымыз осы карантинге байланысты чемпионат июльде басталама деп отырмыз. Июльде жоспар былай, сол былтырғындай жаңағы результатты қайталау. Бірінші орын ұлдар, екінші орын қыздар. Олимп регби әйелдер командасы да Қазақстан чемпионатында үнемі жүлделі орындардан көрінеді. Биылда ел біріншілігіне тыңғылықты дайындалып жатыр. Қауіпсіздік ережесін сақтай отырып, тәжірибелерін арттыруда. Регби өзі жаңағы регби 7 деген бар, регби 10 деген бар, регби 13, регби 15. Соның барлығы осы Талдықорғанда өтеді. Ұлдар мен қыздардың чемпионаты. Бүгінгі күнде дайындық жаңа қарқынды жүріп жатыр деп айтуға болады. Жаңа қыздарымызда, ұлдарымызда бүгінгі любой неге жарысқа дайын. Биыл команда қатары жас ойыншылармен толыққан. Ел біріншілігі өтетін болса, мамандар жерлестеріміздің үмітті ақтап, жүлдегер атанарына сенімді. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні қауышамыз. Аман сау болыңыздар.